павлодарлық дәрігерлер баянауылдағы жол апатынан зардап шеккендердің жағдайын айтып берді облыс орталығындағы ауруханаға түскендердің арасында 16 алты жастағы жасөспірім бар денсаулық сақтау басқармасының мәлімдеуінше жарақат алып стационарға жатқызылған пациенттердің жағдайы ауыр басым бөлігінің миы шайқалған тағы үш адамның миының көгеруі тері сыдырылуы буындардың орнынан шығуы және бас миының шайқалғандығы анықталды еске сала кетейік апат салдарынан тоғыз адамға медициналық көмек қажет болды қазіргі таңда алдын ала болжам айту қиын дейді дәрігерлер үш науқастарында да барлығында бас сүйектері жарақат өте ауыр милары шайқалған кеуде қаңқалары зақымдалған алдын ала болжам айта алмаймыз әлі ерте пока емдеу жалғасуда